Сәлем достар, бүгін біз сіздермен слив нұсқап алдайтын боламыз. Мұнда 35 сұрақ бар екен. Бүгін бізде үшінші бөлім. Шын үгітінің слив нұсқасы. Каналға тіркеліп, лайк басып, коммент жазып кетуді ұмытпаймыз. Кеттік, бірінші есеп масштабқа байланысты. Мол есепті былай шығарамыз. Масштабы бір бөлімнен 25 мың картада жер бетіндегі 1 километр қашықтық неше сантиметр кесіндімен кескінделетін табыңыз делінген. Бір бөлінген 25 мың деп жазу алам. Мұнда бөлімінің үстіне суреттегі мәнді, ал бөліміне шын өмірдегі мәнді жазуым керек. Бізге шын өмірдегі мән 1 километр берілген. Мен соны сантиметрге айналдырып жазам. 1 километрде 1000 метр бар, а 1 метрде 100 сантиметр бар. Значит, тағы 2 метр кесем, сантиметрге айналады. А мына жердегі кескіндегі кесімнің мәні берілмеген, оны x деймін. X-те отырып, 100 мыңды бірге көбейтіп, 25 мыңға бөлеміз. Жүзді 25-ке бөлсек, 4 сантиметр шығады. Келесі есеп, көбірасты 27 саны, нан кіші ең үлкен натурал сан дейді. Натурал сан дегеніміз, затты сана үшін қолданылатын сандарды айтады. Бірден бастап, шексіздікке дейін кете береді. Не? Бірақ 1,5, 2,5 деген санда натуралға жатпай. Енді, түбірасты 27-ге қатысты, қасында қандай сандарды білеміз? Түбірасты 25-тен 5 шығады, түбірасты 36-дан 6 шығады. Демек, түбірасты 27-тен кіші ең үлкен натурал сан ол 5, яғни жауап Е болады. Келесі, 60,507 көбітілген 10-ның минус 9 дәрежесі, көбітілген 10-ның 3 дәрежесі екеселенген өрнегінің мәнінің стандарт түрде жазылуын табыңыз дейді. В немесе Д жауабы болады. Біз негізі түріне қарап белгілей салсақ табады, ол Д жауабы болады. Өйткені стандарт түр дегеніміз, ол 1 мен 10-ның арасындағы сан болу керек. Алдында тұрған негізгі мәні. Былай түсінбейін енді. 60,507, 10-ның минус 9 дәрежесі. Мына 10-ның 6 дәрежесі болады, потому что 3 көбейтілетін екіге жүреме, дәреже-дәрежеленіп тұрса. Сонда бұл болады 60,507 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі болады. Дәрежелер қосылады. Минус 9-ға 6-ына қоссақ, минус 3 дәреже болады. Ең жаңа айтқанда стандарт түрі дегеніміз ол 6,1 мен 10-ның арасында сан жазылу керек. Значит, 6,1 мынау, мында 1,0 қысқартқаным себепті дәрежеге 1-ді қосамын. Минус 3-ке 1-ді қоссам, минус 2 болады. Сонда жауап Д жауабы дұрыс болады. Төртінші сұрақ. 2 косинус 60, минус 3 катайнус 45. Просто мәндерін қоямыз, е? Косинус 60 дегеніміз ол 2-ден 1-ге тең. Катайнус 45 дегеніміз 1-ге тең. 2 мен 2 қысқарады. 1-ден азайтам 3-ті, минус 2. Жауап Е жауабы дұрыс болады. Өрнекті шамдап, оның мәнін табыңыз дейді. Мына жерде жақшаны ашамыз. 5y минус 16y қосылған 2, қосылған 12y қосылған 4. 5-тен азайтам 16, минус 11. Минус 11-ге 12-ні қоссақ просто 1 болады, яғни y. И плюс 2-ге 4-ті қосам 6. y-тің 10 екенін ескерсек, онда 16 жауап С болады. 6-шы сұрақ. X1 мен X2 сандары X квадрат плюс 5X плюс 1 теңдеуінің түбірлері дейді. Онда X1 көбейту X2, X1 қосу X2 өрнегінің мәнін табыңыз. Бізде Виет деген теорема бар. Ол айтады, мысалы, AX квадрат плюс BX плюс C деген квадрат теңдеу болса, и оның түбірлері X1 мен X2 болса, онда олардың көбейтінісі наған тек. Ал түбірлерінің қосынысы минус В бөлінген аға тек. Дәл осыны қолданып отырып, бұлай шығарсаң болады. Біздің случайда С 1-ге тең, А да 1-ге тең. Значит, екеуін көбейтінісі 1. Ал қосындылары минус. Минус В деген 5. 5-ті 1-ге бөлем 5. 5-ке тең. Сонда мына өрнектің мәні X1 мен X2-тің көбейтінісі 1. Қосындысы минус 5. Мына жауап минус 4 болады. С жауабы дұрыс. 7-ші сұрақ, теңдеулер жүйесін шешуіміз керек.
Мына жағдайда біз теңдеулерді несі саламыз? Азайта салсақ болады, иә? Мына жерде азайт жіберсек, қараңыздар. Тең болады минус 5-ке. Так, 4х минус 0, 4у. Тең болады 10-ға. Азайтамын. Өйткені таңбалары бірдей, да? Мен азайтқан кезде мына плюс болады, потом 2 қысқарып кетеді. 7х-тан 4х-ті алсам 3х. А мынау 0 болады, потому что минус 0,4 былай болады да, қараңыздар. Минус 0,4 минус минус 0,4 болады қазір. Мына екеуі плюс болып кетеді, сөйтіп 0 болып қалады. А мынау минус 5 минус 10 ол минус 15-ті береді. Х тең болады минус 5-ке. И сразу е жауап берілуге болады, потому что басқа ешкімде минус 5 жоқ х-тан. Иә? А y тапқыларын келсе, онда көрсетейін. Қараңыздар. Мына х-тің орнына минус 5-ті қоямын. Сонда минус 20. 0,4у тең 10 болып тұр. Минус 0,4у тең болады. 20-ында плюс болып барады. 30 болады. 30-ды 0,4-ке бөлсек 75. Сонда жауап минус 75. Минус 5-те минус 75 деген жауап болады. Е жауап. 8-ші сұрақ. Шектеусіз кемелі геометриялық прогрессияның қосындысы 32. Еселігі қу тең 2-ден 1-ге тең. Осы прогрессияның бірінші мүшесін тапты. Шектеусіз кемелі геометриялық прогрессияның формуласы мынандай. Енді просто осының орнына қоямыз. S берілген бізге 32. В1. 1 минус Q-дың орнына 2-ден 1-ді қоямыз. Мәншіде В1. 1-ден 2-ден 1-ді азайтсақ 2-ден 1 шығады. Енді В1-ді табу үшін мен 2-ін просто көйіп жүрем. Сипаратында 16 шығады. 16-ын 1-ге өтем жауап болмайды. Бірінші мүшесінің мәні 16. Е болады сонда жауап. Келесі бізде 9-ші сұрақ. Суреттегі мәліметтер бойынша берілген шеңбердің диаметрін тап деп. Мынандай формула бар балалар, қараңыздар. Екі хорданың қиылысуына қатысты. Мынандай формула бар. Мынау А, мынау Б, С, Д, О болсын. Осында екі хорда қиылысса, онда олар былай қатынасы бар да. То есть А оның О-ға көбейтіндісі, С оның О-дыға көбейтіндісіне тең болады деген. Осыны қолданамын қазір, қараңыздар. Но біздікі, шеңбердің диаметрі, мына жерде радиусының жартысынан келіп тұр. Мына бөлігі 6, мына бөлігі 8 дейді. А мен мына кішкентай бөлікті X дейін. А демек мына қалғаны бізде ол 3х болады, потому что мынау х и мынау да х. Сонда радиусы 2х болып тұр ғой, онда мына жағда 2х болу керек қой. Мына 2х, х, 3х болады. Енді формула бойынша 6 көбейту 8, х көбейту 3х. 3х квадрат тең 48, х квадрат тең 16. Х тең плюс-минус 4, бірақ мен тек 4 деген мәнді аламын, иә? Өйткені ұзындықты айтып отырмыз. Х-ім 4 болса, онда радиусым 8. Ал диаметрім 16 болады. Жауап Д. 10-ші сұрақ. Шар және оның бөліктеріне сәйкес келетін дұрыс формуланы тап деп. Шардың көлемінің формуласы 3-тен 4 болу керек. Мынау дұрыс емес, мынау да дұрыс емес. Шардың беті 4πr квадрат болу керек. Мынау да дұрыс емес. Сегменттің формуласында мында 2 жоқ. Значит, жауап Е болады. 11-ші сұраққа келдік. Так, 3 синус х минус косинус х. 5 теңдеудің түбірін көрсетіңіз. 3-тің квадраты 4-тің квадраты ол 5-тің квадратына тең екенін білеміз ғой, иә? Соны қолдануымыз керек деген сияқты нәрсе тұр ғой мына жерде. Қараңыздар, мен короче бәрін 5-ке бөліп жіберемін. Сонда менде мынандай нәрсе пайда болады. Ой. Сонда мынандай пайда болады. 5. Енді қараңыздар, если 5-тен 3 ол косинус болса, мысалы бір косинус А дегенім ол 5-тен 3 болса, онда синус А дегенім ол 1 минус косинус квадраты, ғой, дұрыс па? 1 минус 5-тен 3-тің квадраты 25-тен 9. 25-тен берсем, 25-тен 9-дан 16, бұдан шығады, 5-тен 4 шығады. Демек, мынау синус А болатын ауыр. Сонда мынаның орнына косинус А-ны қояйық. Синус х минус мынаның орнына синус А-ны қояйық. Косинус х тең 1.
Бұл бізге синус x минус a деген сияқты, синус a минус альфа минус бета деген сияқты формуланы береді. То есть синус x минус бар, шынан косинустың асы тең бір. Енді кәдімгі простой теңге шығарамыз. X минус a тең. Синус қашан бірге тең? 90 градуста плюс 2 пикада бірге тең. Демек x тең болады. A косу пи бөлу 2 косу 2 пика. Ал енді а-ның орнына не қоямын десеңіздер, қараңыздар. Косинус берілген, синус бар бізде. Онда тангенс таба салайын. Тангенс бізде ол синус а бөлінген косинус а. Синус а бізде 5-тен 4, а мынау 5-тен 3. Номинал қысқарады. 3-тен 4. Тангенс а 3-тен 4. Немесе а дегенім ол арк тангенс 3-тен 4. А-ның орнына мен пи бөлі 2 плюс арк тангенс 3-тен 4 плюс 2 пиканы қоям. Сонда бізде жауабы 3-тен 4 деген сы жауап дұрыс па? 12-ші сұрақ. Теңсіздік иә? Так, минус 2х. 9-ды мына жаққа қарай жіберсек 3 болады. Х минусқа бөлген себепті таңба ауысады. Минус 1,5 болады иә? 3-ті 2-ге бөлсек. Ойын, минус 1,5-нан x кішкентай деп тұр мына жақта аламыз. Не дейді? Шешімі болатын санды анықтаңыз дейді. Минус 0,5 ол мына жақта жатыр. 2 тоже мына жақта жатыр. Минус 1,5 мынауының өзі. 0 мына жақта жатыр, 1-де мында жатыр. Минус 1,5 болады, потому что ол боялып тұр, шиясын тең, немесе тең деп тұр ғой, дұрыс па? Сондықтан сы жауабын бермейсіңдер болады. 13-ші сұрақ, берілген функция нөлдерін анықтаңыз дейді. Нөлдерін анықтау үшін, бар ғой, 3x плюс 1, x квадрат минус 1, тең 0 деген теңде шеш деп тұр ғой, былайша айтқанда. Біз никогдан бөлімін 0-ға теңестірмейміз, ол анықтау болғыз ғой, 0-ға тең болған ба. Сіз тек үстінің ғана 0-ға теңестіресіздер. Тең болады, мында минус 1 болып шығады, бөлінген 3. Минус 3 тең болады, да жауабы дұрыс болады. 14-ші сұрақ. 4 орындыққа 4 оқушыны қанша әдіспен отырғызуға болады? 4 орын бар менде. 4 оқушы бар. Бірінші орынға менде 4 түрлі вариант бар. Біреуін отырғызып тастадым, менде 3 түрлі вариант қалды. Екеуін отырғызып тастадым, 2 түрлі вариант қалды, 4 түрлі вариант қалды. Енді бәрін көбейтемін просто. 4-ті 3-ке көбейтемін 12, 12-ні көбейтемін 24. Жауап Е. 25. 29, 36 қабырғалар бойынша үшбұрыштың кіші биіктігін анықтаңыз дейді. Сонда 25, 29, 36. Кіші биіктігі үлкен табанына қарай түсірілген биіктікті біз кіші биіктік деп айтамыз, иә? Қайсысы аш, мысалы осы ашықтықты табу керек. Былай жасауға болады, короче, қараңыздар. Мына үшбұрыштың мен қазір Герон формуласы бойынша аудан тауып берейін. Герон формуласын білеміз ба? Мынадай формула бар ғой. P минус A, P минус B, P минус C, бәрі тұбырасында. P деген ол жарты периметр, ол 3 қабырғасын қосамыз да, оны 2-ге бөле саламыз. Мынан қоссақ, так, 40, 70, 2, 11, 20, 90, 2-ге бөледі. Мен келеміз ба? Сонда 45-ке тең болады. 190 бөлі 2 ол 45. Енді S-ті тауып көрейік. Кейдің өзі 45. 45-тен 25-ті алсам 20. 45-тен 29-ді алсам 16. 36-ны алсам 9. 45 пен 20-ның көбейтіндісі бізге 900 болады. Одан 30 шығады. 16-дан 4, 9-дан 3 шығады. Ету бірасынан. Так, 12, 30, 360 ауданымнан. Енді осы үшбұрыштың ауданын тағы былай жасауға да болады. 36 көбейтілген биіктік бөлінген 2 деуге де болады, иә? Бұл да аудан. Тек осыны 360-қа теңестіре саламын. Енді ашты табу үшін 2-ні 360-қа көбейтіп 36-ға бөлеміз. Мына қысқарады. Жауабы 20 метр болады. Да жауабы дұрыс.
16 сұрақ, вектор берілген, 3а вектор координаталар. 3а деп көбейтіліп тұрса, просто каждая координата сол 3-ке артады. 3, 6, 9 болады сонда жауап. А жауап дұрыс болады. 17 сұрақ. Мен кетсе сай. Так. Сенде шешу керек. Төрт х минус үш тең ln е квадрат. Екі жақта да ln бар. Ln-дарын алып тастай саламыз. Минус үш тең е квадрат. Е. Енді төрт х тең болады. Е квадрат плюс үш. Х тең болады. Е квадрат плюс үш бөлінген төрт. Ді жауабы дұрыс. Өте қарапайым теңдеу. 18 сұрақ. Егер а және б сандар жұбы көрсетілген теңдеулер жүйесінің шешімі болса, онда 3-тен 4-тен минус а дәрежесі, 2-ден 3-тен минус б дәрежесі өрнегінің мәнін тап дейді. Қараңыздар, бірінші мына теңдеулер жүйесінің қарайық. 3-тен негізгі дәрежесі 12. Мынаны ашып жазам. 3-тен x дәрежесі көбейтілген 3-тің 1 дәрежесі, иә? Өйткені дәрежелер қосылса, значит олар бір-біріне көбейтіліп тұр деген сөз. И 2-нің y дәрежесі көбейтілген 2-нің x дәрежесі бізде 4 кетсін. 216. Жүйе. Тағы да осы жүйені қайталап жазайын. 2x, y, 12. Мында артық сандар 3 пен 4, 12. Оны мында бөліп жібере аламын. Мынау 3-тің x, 2-нің y. 216 12-ке бөлсек 18 болады деп. Қараңыздар, енді бір қызық нәрсе, 2-нің дәрежелері 2-ге екі басқа, 3-тің дәрежелері тоже басқаша, иә? Онда бұларды мен басқа а, б деген сияқты сандармен басқа әріптермен ауыстыруға келмейді. Онда мен бұларды бір-бірінен бөлем. Пластик, қараңыздар. Бөлеміз 3-тің x, 2-нің екі дәрежесіне. И 12-ні бөлем 18-ге. 6-ға қысқарады, 2, 3 болады. Енді қараңыздар, 2-нің x дәрежесі, мында 2-нің y дәрежесі. 2-нің x минус y дәрежесі болады. Астында 3-тің x дәрежесі, үстінде 3-тің y дәрежесі астына келетін болсам, ол да 3-тің x минус y дәрежесі болады. Бұл 3-тен 2-ге тең өзі. Сонда мынаны былай жазсам болады. 3-тен 2-нің x минус y дәрежесі 3-тен 2-ге тең. Значит, x минус y-нің 1-ге тең болып тұр ғой. Бұдан шығады. X тең болады 1 қосу y. Осыны апарып мына жерге қоямын. 2-нің 1 қосу y дәрежесі 3-тің y дәрежесі тең 12. 2-нің 1 дәрежесі 2, ал 2-нің y дәрежесі 3-тің y дәрежесі ол 6-ның y дәрежесі деуге болады, иә? 12-ні 2-ге бөліп жіберсек, 6-ның y дәрежесі тең 6, y тең 1 шығады. Y 1 шықса, x-ім 2 шығады, значит. Енді сонда бізде x-тің мәні 2, y-тің мәні 1 болған. Осы ішінде теңдеудің несі жауабы. Демек а тең 2, б тең 1. Иә? А тең 2, б тең 1. Онда 3-тен 4-тің минус 2 дәрежесі плюс 2-ден 3-тің минус 1 дәрежесі. Минус дәреже бөлшекті төңкереді. 3-ті үстіне 4-ті астына келеді, иә? 4-тің квадраты 16, 3-тің квадраты 9. Плюс мынаны да төңкеріп жібереді. 3-тен 2. 48-ден мында 3-тен беремін, мында 16-тан беремін. Мына 32 болады, мына 27 болады. 59 болады сонда. 1 бүтін 48-ден 11. Жауапсыз жауабы дұрыс дейміз. Келесі 19-шы есепте теңсіздіктер жүйесін шешу керек. Кеттік. X квадрат минус 16-ны мен X минус 4 x плюс 4 деп жіктей аламын. Кішімен тең 0. Амында 6-ның жақшаны сыртына шығарып жіберем. x бөлінген 6 деп жазамын. Сіздер де осылай жазыңыздар, иә? 6x минус 5 деп 5 тағына беріліп кетсін деп тұрсыңыз ба? Так, координатаға белгілейміз. Бояймын. Мынау минус 4. Мынау плюс 4. Неге бояймын? Потому что астында тең бар, иә? Плюстан бастаймын. Менен сұрап отыр қыздар, мысалы. Қай кезде ол плюстан бастайсыз, қай кезде минустан бастайсыз деген сияқты. Мына жағдайда плюстан бастаймын, потому что x-тарын алдым, иә? Сіздерде егесілі мынандай жағдай болып қалса да, мысалы x минус 4, а екінші жақша өзі 2 минус x. Иә? X-тің алды не? Теріс. Онда мына жақта терістен бастаймыз. А сізде 2-ю да теріс болса да, мысалы,
Онда мыналар қазір көбейтілгенде x-тің алды 10 болып кетеді. Онда жағдайда плюстан бастаймыз. Біздің случайда x-тің алды 10, сонда плюс, минус, плюс деп белгілейміз. А кіші жақтары керек маған минус 4 пен 4-тің арасын алам. Мына жерде 6-тан 5 ол 0 бүтін бір нәрсе деген сан. Оны мына жерден белгілейміз. X одан үлкен дейді. Мына жерде қарай. Екеуін қиылыстырсақ, 6-тан 5-тен 4-ке дейін екеуі де тік жақша болады, потому что екеуі де боялған. Жалпы V. 20-ші сұрақ. Осы тік қимасының диагоналі 10 см, биіктігі 6 см болатын тік цилиндрдің көлемі дейді. Цилиндрді білеміз, е? Мындай. Осы тік қимасы дегеніміз ішіне. Ішіндегі 4 бұрышты осы тік қима дейміз. Осының диагоналі 10 дейді. Мына жерді екі қарама-қарсы жерін қосатын. Осы 10, а биіктігі 6. 10-ның квадратынан 6-ның квадраты 36, 136, 64 демек. Диаметр 8-ге тең деген сөз ғой. Осы цилиндрдің маған көлемі керек. Ол бізге S табан көбейтілген H болар. S табан бізге π r квадрат, π көбейтілген. R бізде 4 па? 16, 6. 96 π болады. Сонда жауабы V. Келесі. Контекст есеп. Суретте мектеп алаңында стадионның жүгіру жолы бейнеленген. Стадионның сол және оң жақтары жарты шеңбер тәріздес, ал ортасы тік төрт бұрыш. Жүгіру жолы 4 жолақтан тұрады, әр жолақтың ені 1 метр, 2 жарты шеңбердің арақашықтығы 60 метр. Оқушы жүгіруді мәре сызығынан бастап, мәре сызығын кесіп өтіп аяқтайды және өз жолағының дәл ортасымен жүгіреді дейді. Кеттік. Стадионның периметрін табыңыз дейді. Мынау стадионның суреті ғой. Қараңыздар. Мынау бізде стадион. Мынау жарты шеңбер. Былай. Мына жері 60. Мына жері 60. Мына екеуінің арасы. Периметр деген осы сызықтың ұзындығы керек маған. Менде уже 120 бар. Плюс маған мен екі жартын табу керек. Екі жартын қоссам ол бір шеңбердің ұзындығы шығады. Маған енді просто оның несі керек? Радиус керек. Так, бізде мына сплошной былай ұзындығы неше деп берген? 100 деп берген мына жерде суретте бар. Қараңыздар. Мына 100 дейді. Демек одан 60-ты азайтып тастасам, 60-ты азайтып тастасам 40 шығады. Демек, мына жері 20, мына жері 20. Радиус сонда бізде 20 екен. Онда мына шеңбердің ұзындығы ол формула бойынша 2 π r ғой. Е? Мына 2 көбейтілген π бізде 3 деп алыңыз деп беріліп тұр. R-міз 20-ға тең. Жауап 120, е? 620. Тең 240. Мен сразу толық шеңберді ғана салдым, потому что мынау жартысы екеуі толық болады ғой. Мында жауабы 240, V жауабы дұрыс болады. Келесі сұрақ. Бірінші мен төртінші жолдың арақашықтығы. Жаңа айтты, иә, каждый жолдың арақашықтығы 1 метр деп. 1 мен 4-тің арасы сонда 2 метр болады. Мына жер мен мына жердің арасы. А если бірінші адам мен төртінші адамның арақашықтығы десе, онда бар ғой. Өйткені олар айтты ғой. Мына кісі мысалы, бірінші кісі ол жолдың ортасымен жүгіреді деп. Түсінікті ма? Төртінші кісі де жолдың ортасымен жүгіреді. Сол екеуінің арасы 2 емес, 3 болып қалады. Өйткені мына жартысы мынау жартысы екеуі қосылса 1 болады, ортасында екеуі бар, сонда 3 метр болады арасы. Мына жағдайда бірақ 2 болады. Так, келесі сұрақ бізде 23-ші сұрақ. Стадион ауданы табыңыз дейді. Қараңыздар, ауданы бірінші бізде мынау 4 бұрыш қой. Дұрыс па? Мынау 20 болса, мына жерде 20, демек мына жері 40 болады ұзындығы вообще. Онда S-ті тапқым келсе, мен 40-ты 60-қа көбейтем. Бұл қанша болады бізде? 2400 болады, иә? Еще плюс маған мына жарты шеңбер мен мына полный шеңбердің ауданы керек. Ол бізде π r квадрат. R бізде нешеге тең? 20-ға тең. Плюс π r квадрат. Сонда 20-ның квадраты менде 400, π бізде 3.
2400-ге қосамын 1200-ді, жабы 3600 метр квадрат. Бұл бізде полный стадионның ауданы, е жауабы дұрыс болады. 24-ші сұрақта не сұрайды? Оқушы, если 3-ші жолақпен бір айналым жасағанда, жүріп өтетін жол болады. 3-ші жолақтың еще ортасында тұрады. Дұрыс па? Қараңыздар. Мынау бізде қайтыңыз көрейік. Негізі мына жағымыз 60. Енді маған мына жердің радиусы керек. Ол бізде енді 20 емес. Өйткені мына адам ол 3-ші жолдақта тұр. Бұлай қалай түсінсем екен. Мынау бізде бағана 20 болған. Ал енді мынақта 4-ші жолақ бар. Мынақта 3-ші жолақ бар. 3-ші жолақтың ол мына жерінде тұр адам. Мен сонда радиусым енді 20 болмайды. Менің радиусым мына жерде бар. Сонда мен 20-дан мына 1.5-ды азайтпастайым радиусын табу үшін. 20-дан 1.5-ті азайтсам 18.5 шығады. Менің нол радиусым осы 3-ші адам үшін. Енді оның жүріп өткен жолы, итак, мына жерде 63 рет, мына жерде де 63 рет. Общий 120 рет плюс и мына шеңбердің ұзындығы керек. Иә? Ол бізде 2 пи R менде 18.5 болады. Түсінді ма? Сонда 120 қосу 2.18.5-ке көйтсек 37, пиді 3-те алсамыз. Сонда 120, так, 90-ға 21 қосақ 111, жауап 231 болады. 231 метр. А жауап дұрыс болады. Үшінші адам 231 метр жүгірген болады. Ал үшінші жолақтың ауданы дейді. Үшінші жолақтың ауданы. Жынанды сіз көрек. Үшінші жолақтың ауданы табу үшін, тек үшінші жолаққа дейінгі радиусты табылайық бірінші. Сосын одан екінші жолақтың дәл сондай несін табу аламыз, ауданын. Соны азайтпастаймыз. Короче, міне. Мынау үшінші жолақтың ауданы. Негізі полный ауданына жерде радиусы 20 еді ғой. Одан 4-ті азайтсақ радиус 19 болады, де? Мына жер 19. Онда ауданы қанша болады? Так, қараңыздар. Мына жер 60, ал мынау, если 19 болатын болса, 38 болады. Дұрыс па? 38 болады. Или просто қиындатпай былай жасай салайықшы. Қазір қараңыздар. Просто жолақтың ауданындағы жол. Так, мына үшінші жолақ болсын. Мына жерлер тік төрт бұрыш қой. Дұрыс па? Мынау 60, а мына жері 1. Мынау да 60, мына жері 1. Мынаның ауданы 60, мынаның ауданы 60, общий 120 бар. Енді маған мына жолақ пен мына жолақтың несі керек? Ауданы керек. Оны мен былай таба салсам болады. Мынаның ауданы 19 болып тұр, а мына екеуінің ауданы 18 болады. Азайтамын ғой, екеуін азайтып салсам 18 болады. Маған сыртындағы жолақтың ауданы керек. Ол үшін мен PR квадрат, P көбейтілген 19 квадраттан P көбейтілген 18 квадратты азайтамын. Е? Мен енді есеп шығармау үшін былай жасаймын. Қараңыздар. Мен есептеп отырмау үшін. Мынау менде 19-дың квадраты, 18-дің квадраты. А квадрат минус В квадрат деген формула бар ғой. Ол айтады, екеуін азайт дейді бірінші. Бір болады, е? Потом екеуін қос дейді. 37 болады. И пи бізде 3 болса, онда мынау 111. Мына 111-ге қосам, онда бұл да 231 метр квадрат деген жауап. Сонда Д жауабы дұрыс болады мына жерде. Так, контекст бітті бізде. 26-шы сұрақ. Өрнекті мәнін анықтап, төмендегі жауаптар ішінен оның бөлігіштерін табыңыз. Өте оңай есеп екен.
мына жерде 35 те 35 бөлемін 316 қосылған 21 9 өтсек 189 болады. 3535 бөлемін. Так, мынау қанша болады? 490 505 болады. Жауап 7 ба? 7. А және ені белгілейміз. Неге? Потому что бөлгіштерін деген. 7-нің бөлгіштері бізде 1 және 7. Демек, е жауабында ұмытып кетпейміз. Есептің өзін шығарып тастап кетіп жүрмеңдер. Графике сәйкес келетін функцияны табыңыз. 0-да ол 3 болып тұр, иә? 0-ды бергенде 3 болатын. 0-ды бергенде 1 болатын. 0-ды бергенде 1 болатын. Значит, а емес. Но негізі косинус х-тің графигі ғой. Бірақ сонда да мен сіздерге мән беріп қойдым. Таныстырайын, иә? 0-ды бергенде 3 болу керек, короче. Х-қа 0-ды беремін, минус 3 болатын. Потому что косинус 0-да бірге тең ғой. 0-ды берсем 0 болып қалатын. 0-ды берсем 0 болады. 0-ды берсем 3 болады. Дұрыс. Е варианты белгілеуге болады. Мынаны да белгілейміз. 0-ды берсем синус пи бөлу 2 өзі 1-ге тең. Сонда 3 болады жауабы. 0-ды берсем 0 болып қалады. 0-ды берсем 0 болып қалады. Сонда Е және F жауаптары дұрыс. 28-ші сұрақ. Егер М натурал сан болатын екендігі болса, онда өрнегінің мәні М-нің қандай мәндерінде натурал санға тең болатынын табыңыз дейді. Так, 150-36. Барлығы 6-ға бөлінеді сан болғандықтан 6-ны жақшан сыртына шығарып жіберейін. Так, 150-ді 6-ға бөлсем, мына үстінде 25 қалады ішінде. Мына жерде 5 қалады. Мына жерде m квадраттың өзі қалады. Ал астында 125 ол 5-тің кубы. А куб минус b куб формуласы бойынша жіктеуге болады. Демек 5 минус m. И 5-тің квадраты 25, а, б, бізде 5 м болады, плюс м квадрат. Мынау менен мынауысында қысқарады. Жауабы 6, 5 минус м. Енді менде натурал сан шығу үшін, мына 5 минус м ол 6-ның бөлгіштерінен болу керек. Ал 6-ның бөлгіштері қандай бізде? 1 бар, 2 бар, 3 бар, 6 бар. Демек осы 5 минус м бізде осыларға тең болу керек. 5 минус м 1-ге тең болса, м тең 4-ке, иә? 5 минус м 2-ке тең болса, м тең 3-ке. 5 минус м 3-ке тең болса, м тең 2-ке. 5 минус м 6-ға тең болса, м тең минус 1-ге. Сонда жауабы осы жауаптар берілеміз. 4 бар, 3 бар, 2 бар. Минус 1 жоқ. Сонда С, Д, Джені берілеміз. 29-ші есеп. Өте оңай есеп. Y 5 болғанда X тең. Y-ке 5-ті қоя салыстырып өстіп. Y-тің орнына 5-ті қоямыз. 3x минус 19. 19 былай қарай баратын болса 24 болады. X. X 7 болады. Сонда 8-ге. V жауабы дұрыс. 2-ші дәреже 8. E жауабы дұрыс. Болды. V E жауабы дұрыс. 30-ші сұрақ. Нүктесінен осы жазықтыққа дейінгі қашықтық. Нүктеден жазықтыққа дейінгі қашықтықтың формуласы бар, иә? Ол қалай еді? А, х 0, плюс в, y 0, плюс z, с, z 0, плюс d, и астында а квадрат, б квадрат, с квадрат, тура астында, но модульді. Онда а, б, с, д дейін, ол жазықтықтың алдында тұрған коэффициенттері или нормальный коэффициенттері. Ал мынау қасындағы x0, y0, z0 бұл нүктенің координаталары. Осыған қоя саламыз просто. А бізде 2-ге тең, x0 бізде 0-ға тең. Так, плюс v бізде минус 2-ге тең, y0 бізде 1-ге тең. Міне, v минус 2-ге тең, y0 1-ге тең. С 1-ге тең, мындағы z0 тоже 1-ге тең. 1, 2, 3, 4. Да, бізде минус 3-ке тең. Е, мені жүрде тұр. Енді, на модуль, да, бәрі. Минус 3-ке сады, плюс намыз. А-ның квадраты деген, x-тің алды тұрған санның квадраты, ол 4. В-ның квадраты деген, минус 2-ның квадраты, ол да 4. С-ның квадраты деген, z-тің алында 1, 1-дің квадраты, ол 1.
2 0-ға өтем, 2 болады. Ой, 0 болады. А минус 2-ын бірге өтем, минус 2. Минус 2. Плюс 1-ді бірге 1, минус 3. Онда 4, 4, 8, 1, 9, одан 3 шығады. А минус 1, минус 3, минус 4 болады. Жауап 3-тен 4, немесе 1 бүтін 3-тен 4. Жауап В және А болады. А мен В. 31-ші сұрақ. Өрнегінің мәнін есептеп, төмендегі жауаптар ішінен оның бөлігіштерін анықтаңыз дейді. Так. Бірастында. Кел көтерейінші мен. 4 көбіту 11. Демек 11 шығады. 4-те 2 болып шығады. Бұл сан сонда бізде 66. 66 санның бөлігіштері 1-ге бөлінеді, 2-ге бөлінеді, 3-ге бөлінеді. 4-ке бөлінбейді, 5-ке бөлінбейді, 6-ға бөлінеді, 7-ге, 8-ге, 9-ға, 10-ға бөлінбейді, 11-ге бөлінеді, 22-ге бөлінеді, 33-ке бөлінеді, 66-ға бөлінеді. Мен де осы сандардың біреуін берілеміз. 6 бар мен С, F, G. С, F, G. 32-ші сұрақ, теңдеу шешімі штатына қойсыңыз. Квадраттаймыз бұл теңдеуді. Квадраттап жүрек. Бірақ сонда шыққан мәнді тек сүру керек біз әбізәтіліне. Өткені түбір астында ол терс болмау керек. Нәнің квадраттап жүрсек, бұл шық кетеді. Нәнің квадраты x плюс 3 минус 2 еселенген x плюс 3 2x минус 1. Плюс болат нәнің квадраты түбірден шығар жүрек. X минус 2. Барлығын теңдеудің мына жағына или мына жағына жинаймыз. Қараңыздар. X-тардың бәрін мына жаққа түбірден екінші жағына шығарайықшы. X-ға 2X-ті қоссақ 3X болады. 3X. Плюс 3 минус 1. Бізде плюс 2-ні береді. Мына жақтан теңдеуден мында қарай алып келеміз. Минус 3X плюс 2. Тең. Ана түбір астын керісінше бұлай қарай апарады. Плюс 3, 2x минус 1. 3x пен 3x кетеді. Мұнда 4 шығады. 4-ті 2-ке бөл жүрек. Мұнда 2 қалады. Жауабы мұнда плюс 3, 2x минус 1. Так. Квадраттар жүреміз. 4. Мұнда түбірден құтылады болсын. Мұнда жақшан ашы. 2x квадрат плюс 6x. Минус x, минус 3. 2x квадрат плюс 5x минус 7, тен 0. 4-ті мұнда алып келімді, теністі ясалым. Дискриминант таймыз. Так, 25. Осылған 4 көйді, 2 көйді, 7 көйді. 56, е? 81, бұдан 9-дың құтайды болады. Так, x бір 2 мәз, бізін минус 5, плюс минус 3 бөлінген 4. Так, плюс болған жағдайда, минус 5 плюс 3 бізде неше болады? Минус 2, 4-ке бөлсе минус 2-ден 1 болады. Ал мұнда минус 8, минус 8-ден, мұнда дұршы сөзінде бөлсе. 2x квадрат 6, дұрыс-дұрыс, минус 2 болады. Сонда бір жауап минус 2, бір жауап минус 2 ден 1. Дұрыс емес болды. Плюс 3, 2x минус 1. Плюс 2x квадрат, 6x, минус x, минус 3, минус 1, минус 7, 10x, 25, 2. Так, минус 2-ден 1 и минус 2 шықты. Теңдеудің шешімі осы. Қате болып жатса, астына жазыңыздар, иә? Так, енді қараңыздар, қай ответті аламыз? Ответ бізде x плюс 3. Мынаны 3-тен кіші болу керек. Минус 3-тен
x плюс 3 үлкен екен 0, x үлкен екен минус 3-тен болса болды. Минус 3-тен болса үлкен. Так, мында 2x минус 1 үлкен екен 0, x үлкен екен 2-ден 1-ден болды. Жақ, қанағаттан болды. Что-то хотел сказать, вот тренай. Еще там уже есть какая-то фигня. Фигня с фигня. Так. Қазір. Или бы что-то подсветит. Плюс PSX минус 6, 7 минус 6. Я все. А, мен тоғызды жазым керек, мен үшті жазып кеттім оны жеге. Осы, минус 5 плюс минус 9 деген керек. Так, минус 5 плюс 9 бізде болады 4, 4, 4 кебілсен 1 шығады. Минус 5 минус 9 бізде болады минус 14, оны 4 кебілсек, минус 7 болмайды. Бірақ мына жауапты алмаймыз, өйткені минус 2-ден 1-ден жаңа шығардық, мен ұйықта. 2-ден 1-ден үлкен болу керек осы. Демек, ол 1. Бірдеген ғана жауапты аламыз. Так, ол бізде жатады, F шағында жатыр. Так. F-та, G-да, H-та. F-та бір бар. Мұнда бар. Ортасында, мұнда бар. 33-ші сұрақ. Шарға биіктігі мен табан радиус сәйкесінше 3 және 3 тұрақты 3 тең қоныс іште сызылған. Шардың радиусын анықтаймыз. Так, шарға бір жағынан қараған кезде. Так, табан радиусы биіктігі 3 дейді. Нәжер 3. Ал табан радиусы 3 тұбырасты 3 деп тұр. Демек, тұпырш тұшпырш қой. 3-тің квадраты бізде 9. 3 тұбырасты 3-тің квадраты 20 жылды тұбырасында. Одан 6 шығады. 36, 36. Демек, нәжер 6. Науда 6. Ал астыңға табаны бізде 6 тұбырасты 3. Мен просто мынаны 2D сияқты қараватырмын да. Сөйтіп мен шарды сырттай сызған шеңбердің радиусын таба аламын. Оның формуласы бізде мынандай еді ғой. AVC бөлінген 4S. Менде AVC бар. Енді S үш бұрыш. Ол бізге айтады. Табаны және оған түсірілген биіктік. Яғни 6 бұрыс 3 көбейтілген 3 бөлінген 2. Мынаны қысқарады 3. Жауап 9 бұрысты.
Осыны қоя саламыз. А дегенімізде 6, Б-да 6, С-да 6 бұрасты 3, 4 көбейтілген 9 бұрасты 3. 36 мен 36 қысқарады. Бұрасты 3 пен бұрасты 3 қысқарады. Жауап 6. Сырттай сылған шеңберінің радиусы 6. Жауабы F және G. Бұрасты 36. 34-ші есеп. Арифметикалық прогрессияның алғашқы 10 таңбалы 3 мүшесінің қосындысы 24-ке тең. Егер осы сандарға сәйкесінше 1-1-13 сандарын қоссақ, геометриялық прогрессияның алғашқы 3 мүшесі шығады дейді. Берілген 3 санның ең үлкенімен, ең кішісінің қосындысы мен айырмасын табыңыз. Так, бізде А1, А2, А3 берілген. Олардың қосындысы 24-ке тең. А2 дегенім бұл А1 қосуды, А3 дегенім бұл А1 қосу 2-ді. Құрыспа? Енді 3-еуін қосса, 3А1 қосу 3-ті шығады. Осы 24-ке тең. 3-ке бөл жерінші бәрін. А1 қосуды тең 8-ге. Бұл демек А2 ол бізе. А2 8-ге тең деп тұрға сонды. Сұрты ба? Енді, каждыйна нана қосып шайық А1-ге 1-ді, А2-ге 1-ді, А3-ке 13-ті қосса, бұл бізде не болып кетеді? Геометриялық прогрессия болып кетеді. Геометриялық прогрессия не бар еді бізде? Қатар тұрған екеуінің қатынасы қуға тең ол прогрессия еселігіне. То есть, А квадрат бөлімге қосу 1, оны А плюс 1-ге бөлсем, онда А3 плюс 13-тің А2 плюс 1-ге бөлгенге тең болу керек. Амынау бізде нешеге тең? 9-ға тең. Амынау да 9-ға тең. Өйткені жаңағы 8 болды ғой бізде. Солай шығарамыз. А1-дің орнына 8 минус 10 десем болады. Өйткені мынау 8-ге тең ғой. А1-дің орнына мен 8 минус 10 дейін. 9 деп жазамын. Мына 8 минус 10 немесе 9 минус 10 десем болады. 1 қосылып кетеді. Осы 9. А3-дің орнына А3 дегеніміз бұл А2 қосылған Д ғой. Бізде мынау 8-ге тең. 8 қосылған Д деп жазсам болады. Мынаның орнына. 8 бен 13-ті қосып, 21 қосу Д болады. Енді пропорция бойынша қарама-қарсы тұрғандар көбейтеміз. 21 қосу Д, 9 минус Д-ны тең 81-ге. 189 қосылған 9-ды, азайтылған 21-ді, минус Д-ның квадраты минус 81 тең 0. Так, Д квадрат. Так, 9-дан минус 21, минус 12 бар, бірақ мен таңба ауыстырып жатырмын, сондықтан мынау плюс 12-ді. 189-дан 81-ді алсақ, 108, минус 108, тең 0. Дискриминант табам, 144, азайту болғасын, қосылып кетеді, 432 болады. Бұл бізге 576, яғни 24-тің квадратын береді. Д бір 2-ін тапсам, минус 12, плюс минус 24, бөлінген 2. Плюс болғанда 12 2-ке бөлсем 6, минус болса минус 36 2-ке бөлсем минус 18. Бірақ бізде 10 болғаннан кейін біз 10 мәнін аламыз. Д 6-ға тең сонда. Если Д 6-ға тең болса, оны мынау 8-ге тең сұра. Д ол 8-ден Д-ні аламын, значит мынау 2-ге тең. А1 2-ге, мынау 14-ке тең. Онда ең үлкен сан мен ең кіші санның қосындысы 14-ке 2 16 болады. Айырмасы 12 болады. С және мында H вроде. С, H. Соңғы 35-ші сұрақ. АБ-сы тең берілу үш бұрышының асы табаны 6. А бұрышы 30 градусқа тең. Осы үш бұрышқа сырттай сылған шеңбер радиусын және үш бұрыштың ауданын табыңыз. Мынау тең берілу үш бұрыш болсын. А, Б, Б, С. Мынау 6, мынау 30 градус, мынау тең берілу ғой екеуі тең. Онда мынау да 30 градус. Екеуі 60 болса, онда мына жеріміз 120 болады. Мен синустар теоремасын қолданамын. Екс болсын. Синустар теоремасы не дейді? Мысалы 6-ның қарама-қарсы өзінің бұрышына қатынасы, синусына қатынасы, Х-тің оған қарама-қарсы тұрған синусына қатынасына тең. Да, x тең болады. 6-ны синус 30-ға көбейтем.
120-ға бөлем. Енді синус 30 деген 2-ден 1-ге тең, 120 деген түбірашық бөлі 2-ке тең. 2 мен 2 қысқарады. Үстінде астында түбірасы 3-ке көтерсек, астында 3 қалады. Астындағы 3 пен 6-на қысқартам 2, үстінде жауап 2 түбірасы 3. Мәні мәні 2 түбірасы 3. Мына жері де 2 түбірасы 3-ке тең. Шеңбер нұрайшы мен 3 бұрышының ауданы. Енді 3 бұрышының ауданы формуласы, тағымында формуласы бар. А, Б, синус альфа, бөлінген 2 деген. Оны қолданасыз болады. Мысалы, мына жерде 6 көбейту 2 түбірасы 3. Екеуін синус 30 градус бізде 2-ден 1-ге тең. Тағы 2-ге бөлем. 2 мен 2 қысқарады, 6 мен 2 қысқарады, 3 болады, жауап 3 түбірасы 3. Ауданы 3 түбірасы 3. Вот сол сұрақты беріле саламыз сразу, иә? Одан кейін сыртта сызылған шеңбердің радиусы АВ-сы бөлінген 4С формуласымен табылады. Бізде А-ның мәні 2 түбірасы 3, Б-ның мәні тоже 2 түбірасы 3, С-ның мәні 6, 4 көбейту, С-тің мәні бізде жаңа таптық 3 түбірасы 3. Так, мынау 12 болады. 12 көбейтілген 6, 4 көбейтілген 3 түбірасы 3. Оның мәні қысқарады. 6 түбірасы 3 бөлінген 3, 2 түбірасы 3. Радиус 2 түбірасы 3, ауданы 3 түбірасы 3. В және G жауаптарын белгілейміз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға жазылып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.